Скифтер, сақтар көшкен күндерменен, сайындасам бұздақтың қалды басы, жарқ ұшып, бала сүйіп үлгерменен. Кең байтақ, қазақ таласа. Алтайдан Атырауға дейін созылып жатқан осы ұлан-ғайыр жерді ұстап тұрып, кейін ұрпақ, сіз бен бізге жеткізу үшін ата-бабаларымыз тұлпарларын ауыздығымен суғарды, етігімен су кешті. Қабағына қар, кірпігіне мұз қатқан бабалар қазақ жерінің әрбір тамшы су, түйір тас үшін жан алып, жан берді, қанын төкті. Біз үшін туған өлке сондығымен киелі. Ал сыр бойы қашаннан да өркениеттің ордасы. Оны жағалап, санамалай берсек Арал теңізінің құяр сағасына дейін не бір сәуле тасқан қалалардың аты белгілі. Өз кезегінде алаштың анасы атанған өлкеміз төріне төрт бірде астананы сыйдырған. Солардың бірі оғыздарға отан болып, қазақ хандығының алғашқы астанасы болған Сығанақ қаласы. Сығанақтың атауы ең алғашқы деректерде Сунақ қаласы деп кездеседі. Бұл Сығанақ жайында Рузбихан өзінің жазбаларында Сығанақ жер жәннатының ең шегі деп суреттеген. Ал бұл шаһарда 12-13 ғасырларда өмір сүрген Хисамаддин әс-Сығанақи болса тәңір екінші өмір қиғандай Сығанақта көз жұмарем қиналмай деп жырлайды. Дана бабаның бәйіттерінен көне шаһардың көркем болғанын аңдаймыз. Бұл қала туралы ең алғашқы деректердің бірі 10-шы ғасырға барады. Сол заманда Сунақта болған аты белгілі парс саяхатшыларының жазбаларын тауып, өзі Сығанақ туралы көлемді еңбек жазған Якубовский. Бізге жеткен көне жазбаларға сенсек, Сығанақ оғыз қыпшақтардың қаласы. Қаланы салған, онда тұрғанда біздің ата-бабаларымыз. Батыс пен шығысты жалғап жатқан атақты Жібек жолының үстінде орналасқан Сығанақтың орны ерекше болды. Көне шаһар жайлы мағлұматтар Махмұт Қашқаридің Дивани Лұғат ат-түрік еңбегінде де айтылады. Мынау сіздердің көріп тұрған Сығанақ қаласы, қаласының орны, жалпы бұны қалашық деп айтуға болмайды. Сығанақ қаласы орта ғасырлық десек біз жаңылыспаймыз. Өйткені мынау Жібек жолының бойында тағы да бір сол Сығанақ деген қаланың орны болған дейді, бірақ ол қай жерде орналасқаны оның белгісіз. Ол 5-ші ғасырдан бастау алуы мүмкін. Ал енді сіздің қазіргі осы көріп отқан Сығанақ қаласының орны бұл сол 10-шы, сол 12-ші, 14-ші ғасыр орта ғасырлық деп айтсақ біз жаңылыспаған болар едік. Көк орда тұсында Сығанақты Сасық Бұға оның баласы Ерден одан кейін Орыс хан билеген. Бірақ дәл осы уақытта Шарафаддин Езидің жазбаларына қарағанда Ақсақ Темірдің патшалығы күшейіп, ол отырар Сығанақ сынды қалаларға көз тігеді. Кейін ол бұл қалалардың тағдырын Тоқтамысқа береді. Әмірдің әскерін Сығанаққа екі рет бастап келген Тоқтамыс үсті-үстіне жеңіліп, тек үшінші мәрте соғысқан кезде барып қана Сығанақты алады. Сөйтіп Хижраның 778 жылы Сығанаққа хан сайланады. Бұдан кейін Сығанақтың тағдыры бұлыңғыр болып жазба деректерде Сығанақ жайлы деректер аздап кездескен. Ал 16-17 ғасырлардағы Сығанақтың тарихы қазақтай дархан халықтың тыныс-тіршілігімен тығыз байланысты болған. Өркениет батыста емес, шығыста болғандығын біз өзіміздің көне шаһарларымыздың тарихын, мәдениетін зерттеп, зерделеу арқылы білеміз деген болатын өзінің бір сөзінде елімізге белгілі мәдениеттанушы Жахан Молдабеков мырза. Кезінде қимақтар одан кейін оғыздар орын тепкен бұл көне қаладан археолог мамандар қазба жұмысының барысында моншаның орнын тапты. Негізінен монша мұсылман мәдениетіне тән. Демек, бұл Сығанақ қаласында
ислам өркениеті кең етек қанат жайған деген сөз. Міне, мынадай моншаның орнынан мынадай тесік ойықтарды байқауымызға болады. Бұл ойықтар моншаның табанына жиналған суды қаланың сыртына шығарып отырған. Демек, Сығанақ қаласында 10-12 ғасырлардың арасында кәріз жүйесі болған деген сөз. Біздің қазақтың мәдениеті өте жоғары болған. Мынау тандыр нан жабатын жер болған, ошақ болған, соның қасында міндетті түрде ташнау болған. Ташнау деген жердің беті білінбейді, бетінде төрт бұрышты қыштан қаланған, ортасында тесік, кір сулар, артық сулар ағып, соның астына қарай ағады. Соның астында үлкен құмыра болады. Сырты жымбаздау болып жасалған, соны ташнау дейді. Біздің қазақтың мәдениеті тазалығы өте мықты болған. Қыштан жасалған, болмаса мрамордан жасалған шеттері иіріктелген сондай сынықтар шығып жатты, жазуы бар тастар шығып жатты, теңгелер шықты. Әсіресе сол Мүбәрәк Қожаның кезінде осы жерде теңге соғылған деген әңгіме бар. Өйткені теңгелерде сондай Мүбәрәк ханның, Орыс ханның белгілері таңбалары соғылған. Көне шаһарды қазу барысында археолог мамандар Ақбөкеннің бас сүйектері мен асықтарына өте көптеп кездескен. Сығанақтықтар өз кезегінде Ақбөкеннің мүйізін аралап, оның сыртқы қабығын алып тастап, ішіндегі өзегінен дәрі-дәрмектерді дайындаған екен, және де оны мускус деп атаған. Бұл деректер өз кезегінде Сығанақ шаһарында медицина саласының жақсы дамығандығын көрсетеді. Құлазыған сенің құла түздерің, не көрмеген, не білмеген ізгелім, жазылмаған тарихымның жолдарын ауызекі аңызымнан іздедім. Көне заманның шежіресін тарқатып беруші ғалымдардың сөзіне сүйенсек, бұл Сығанақ шаһары сан мәрте күйреу мен гүлдеу кезеңін өзінің басынан өткерген. Өз кезегінде әлем жұртшылығын шашау шығармай уысында ұстаған Шыңғыс хан отырарды ойрандаса, Әмір Темірдің бұйрығымен тоқтамыс хан Сығанақ жұртшылығын талай мәрте талқандаған. Біз бұны не ғып айтып отырмыз? 10-шы ғасырларда өмір сүрген араб географы Әл-Мағдисидің еңбегінде Сығанақты ол кісі отырар шаһарымен кіндігі бір егіз қала деп көрсетеді. Яғни ол екеуінің арасы, бұл екі шаһардың арасы 24 фарсақты, яғни 160 шақырымды құрайды екен. Өз кезегінде ақыл ойын жалындатқан, өнер ғылым шамын жаққан ұлы ғұламалар осы екі шаһарда дүниеге келген. Ал Сығанақтан шыққан 300-ге жуық Әл-Сығанақидің еңбектері бүгінде тек қазақ даласын ғана емес, күллі араб жазирасында таңғалдыруда. Сығанақ қаласының тыныс-тіршілігі ислам мәдениеті мен ислам өркениетімен тығыз байланысты. Қазақ хандығының тұсында Сығанақта міне осындай мешіт медресе соғылған. Мамандардың айтуынша бұрынғы мына есіктің орнында Меккені бағыттайтын михрабтың орны болған екен. Сондай-ақ бұл жерге қайта тұрғызу жұмыстары 2004 жылы елбасымыздың бастамасымен мәдени мұра бағдарламасы қабылданды. Сол мәдени мұра бағдарламасымен мына мешіт қайта тұрғызылып, қайта жөндеуден өткен. Соңғы кезі 19-шы ғасырға дейін келген, бұл да бірнеше рет құлап орнына қайтып қалпына келтірген. Біріншінде бұл сағына болған, екіншінде бұл қайттан көтеріліп бұл жерде мешіт жасаған. Мешіттің айналасында мына көріп тұрсыз, төрт бұрышынан балалардың оқытатын хана-хана дейді, сондай не жасап мүмкіншілік жасаған. Енді бұл тарих өте терең, толық әлі зерттеліп болған жоқ. Мешіт медресенің ішінде жергілікті халық саған атап кеткен мынадай қабірстан орналасқан. Мына алдыңғы жағында кіретін есігі бар, бірақ біздің бұған кіруге жүрегіміз дауалап тұрған жоқ. Бірақ кіріп көрген адамдардың айтуынша бұл жерде бүгінгі таңда 19 адамның сүйегі жатыр екен. Көнегөз қариялардың берген мағлұматына сәйкес, бұл жер кезінде көшпенді халықтың арасынан біреу қайтыс болса, осы жерге келіп қойып отырған екен. Бұның астында да 19 кісінің сүйегі бар деген мағлұмат бар. Ал енді ілгердегі үлкен кісілердің айтуына қарағанда, бұл жердің астындағы сардаба дейді. Сардаба уақытша
Жібек жолының бойы болған екен қанша кісілер өтеді ары-бері. Сонда үлкен кісілер, қалталы кісілер өзінің сол уақытта қайтыс болған кісінің сүйегін аманат қылып, осы сардабаның астына қойып кеткен дейді. Қайтарды кезде ол алды ма, алмады ма, оны да белгісіз. Енді үлкен кісілердің айтуына қарағанда, осында қойылған сағана соңғысы мойнақтың ішінде салынып ілінген дейді. Сонда осында жүретін шырақшы анда-сонда кіріп ішіне кіріп, жаңағы мойнақта тұрған адамның сақал мұртын қырып тұрады екен. Енді ол кісі де сол кезде оншалықты бір жай адам емес, бір үлкен сондай қасиетті адам болуы мүмкін. Енді жылдан жылға қарай қолға алынып жатыр. Биыл енді бұның сыртын қоршауын жасаймыз деп жатыр. Келешекте үлкен тарих шығу үшін, үлкен толық мағыналы тарих шығу үшін үлкен сол зерттеу қажет деп білемін. Қасым ханның тұсында Қазақ хандығы үшін қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман туады. Оның билігі кезеңінде саяси экономикалық орналасуына байланысты осы Сығанақ қаласы Қазақ хандығының астанасы етіп бекітілген. Ал кейіннен Есім ханның тұсында Қазақ хандығының астанасы осы Сығанақ қаласынан Түркістанға көшірілген. Кешегі аты мәшһүр Мұхаммед Шайбани қазақ-өзбек әскерімен келіп осы Сығанақты астан етеді. Шайбанидің замандасы Рузби ханның жазбаларында Сығанақтың базарына күніне 500 түйе қурай артылған отын түсіп кешке дейін сатылып кетеді деп жазған. Уақыт өте келе қала жаугершіліктен қираған екен, ал қаланың тұрғындарын соғыс әбден титықтатқан. Шаһар тұрғындарының кей бөлігі басқа қалаларға көшіп, ал қалған бөлігі қараспанды билеген қыпшақтарға қосылған. Қынадай қанша қырқылдық, мың жығылдық, мың тұрдық. Ғайыптан тайып қолдатыр мыңнан бір туған мүмкіндік. Сұрама жөнін ғұрпының, сұрама жөнін ұлтының. Шаншылтып шырқау көтерер, туу бол тұтас түркінің. Сығанақ өткеннің ізіндей көненің көзіндей тарихи һәм мәдени орталық. Бұл атыраптың әрбір сайында, әрбір саласында айтылмаған сыр, жазылмаған шежіре жатыр. Ал осыны болашаққа айшықтау, дәуірлердің үніндей дәріптеу бүгінгі сіз бен біздің асыл міндетіміз. Расында туған елдің, туған жерді ардақтау, туған өлкенің әрбір қиыршық құмы мен түйіршық тасын сүюден басталады. Бұл туған өлке хабары. Тарихымыз түгел, болашағымыз баянды болғай. Thank you.